Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шенеуніктердің жауапсыздығының кесірінен қаламыздағы шағын және орта бизнес зардап шегуде. Салдарынан жазық жоқ кәсіпкерлер енді бюджетке 3,5 миллион теңгені қайтаруы керек. Қарағандыда автокөлік жолдары жылда жөнделгенімен асфальттың беті көктемгі қар суымен қайта шайылып кетеді. Журналистермен кездескен шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров осы және өзге де өзекті мәселелер бойынша жауап берді. Қарағандыда жас журналистер арасындағы республикалық олимпиада басталды. Екі күнге жалғасатын болашақ тілшілердің додасына еліміздегі 16 жоғарғы оқу орны студенттері қатысып жатыр. Шенеуніктердің жауапсыздығының кесірінен қаламыздағы шағын және орта бизнес зардап шегуде. Кәсіпкерлер палатасында осы мәселеге қатысты кезекті жиын өтті. Жазығы жоқ кәсіпкерлер енді бюджетке 3,5 миллион теңгені қайтаруы керек. Кәсіпкерлердің құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы кеңес отырысы барысында бизнес иелерінің құқығы тапталғандығы жайында сөз қозғалды. Энергоинжиниринг компаниясы Қарағанды қаласы бойынша көшелерді жарықтандырумен айналысады. Мекеме жетекшісінің айтуынша компания жұмысы мемлекеттік ұйымдармен тығыз байланысты. Яғни мекеме мемлекеттік тапсырыстардың арқасында күн көреді. 2016 жылы аталмыш компания Кеншілер қаласын жарықтандыруға тендерді жеңіп алған болатын. Артынша Қарағанды қаласы тұрғын үй коммуналды шаруашылығы бөлімімен 2017 жылдың алғашқы айларында жарықтандыруға қосымша келісімге отырған. Алайда аудит тексеріс жүргізілгенде бірқатар заң ұшылықтар анықталып, қосымша келісім бойынша тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі бөлінген қаражатты қайтаруға міндеттелген. Отдел коммунального хозяйства. Коммуналды шаруашылық бөлімі кінәні өздерінен іздеуге тырысқанда жоқ. Бөлім жетекшісі сол уақытта декреттік демалыста деп, Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес ол маманды жауапқа тарта алмайтындығын хабарлады. Артынша сотқа бізді мекемені беріп, бар кінәні бізді мекемеге арта салды. Барлық талаптар бойынша еш қате жібермей жұмыс жасасақ та көрсетілген қызметке жұмсалған қаражатты кінәлі олар емес, біз қайтаруымыз керек енді. Анықталған заң бұзушылықтар тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің тарапынан делінген, бірақ мекеме жетекшісі декреттік демалыста болғандықтан оны жауапкершілікке тарту мүмкін емес екен. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің тарапынан энергия инженерингқа қарсы ешқандай шағым жоқ дейді. Себебі компания берілген жұмыс көлемін уақытында әрі еш заң бұзушылықсыз орындаған көрінеді. Дегенмен заң бұзушылық орын алғандықтан ол үшін бір тарап жауап беруі керек дейді қалалық мекеме өкілі. Яғни жұмысын нақты әрі дұрыс орындаса да жауапқа еш жазықсыз компания тартылып отыр. Бюджеттен бөлінген қаражатты берілген талаптар бойынша жұмсалғанмен аудит тексеріс барысында оны бұрыс деп шешіп, заң бұзушылық табылды деген. Сотқа екі мәрте шешімді өзгертуге тырысып, өтініш бергенімізде негізсіз делінді. Бізге бұл қаражатты қайтаруға талап қойылды. Біз сол себепті энергоинжиниринг компаниясын сотқа беруге мәжбүр болдық. Бірақ сот бұл компанияға бізге қатысты апелляцияға сотқа беріп, шығынға шырағандықтан қаражатты солай қайтаруға болады деген ұсыныс айтты. Ал жалпы айтар болсақ, энергоинжиниринг тарапынан ешқандай ағаттық кетпеді. Бәрі заң бойынша. Кәсіпкерлер палатасының өкілдері ағадал еңбек етіп жүрген кәсіпкерлердің құқығын таптауға жол бермейтіндігін қадап айтты. Керек болса аудиттар мен прокурорларды да бұл мәселені шешуге шақыратындығын мәлімдеді. Бұл мәселеде нақты кінәлі анықталып, қай тараптан ағаттық кеткендігін табу керек. Себебі бұлай кінәсіз кәсіпкерге бар жүкті арта салуға болмайды. Сол үшін барлығы қайта қаралып, ақ-қараны анықтауға бәріміз атсалысуымыз керек. Егер ешқандай тараптан қате кетпесе, онда мәселе шешілген болып саналады. Ал аудиттар мен прокуратура тарапынан бұл мәселені бейжай қалдырмауын сұраймыз. Айта кетер болса, осы сынды кәсіпкерлерге қатысты заң бұзушылықтар қатары өте көп. Мәселен, жеке кәсіпкер Жақыпбекова Қарағандыдағы әскери мектебінен асхана ашуға рұқсат алып, өз кәсібін дөңгелете бастаған. Алайда оқу ордасының басшылығы тарапынан қисынсыз талаптар көбейгендігін айтады. Мысалы, асханаға келген азық-түлікті жеткізетін көлікті ішке кіргізбей, 500 метр бойы қолмен немесе арбамен тасып кіргізсін дейді. Оны Қарағанды әскери мектебінің өкілдері сақтық шаралары деп түсіндіреді. Алайда мұндай талаптар кәсіпкерге қолайсыздықтар тудыратын көрінеді.
Бізді оқу мекемесін аумағына бастапқыда мүлдем кіргізбеді. Ахметова есімін естісе болды, сіздерді кіргізбейміз деп шығады. Бұл немен байланыс екенін білмеймін. Артынша шағым жазып кіруге рұқсат алдық. Бірақ бізге әкелінетін азық түлік өнімдерін бақылау бөлімінен жаяу немесе қолмен жеткізіп алындар дейді. Ал онда қап-қап картоп, пияз, ауыр заттар да бар. Тамаға келген көліктерді кіргізбейді. Ал осындай шектеулер кәсібімізді жасауға көп зиянын тигізуде. Шағын және орта бизнес өкілдердің мемлекеттік органдармен қарым-қатынаста түрлі мәселелер туындап жатса, немесе қысым көрсетілсе, кәсіпкерлер палатасының кәсіпкерлердің құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес әрдайым олардың өтініштерін қарауға және жанжалды жағдайды шешуге көмектесуге дайын екендігін мәлімдеді. Аяжан Ералықызы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда автокөлік жолдары жылда жөнделгенімен асфальттың беті көктемгі қар суымен қайта шайылып кетеді. Оған қоса қала жолдарында суағарлар жоқ. Өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров журналистермен кездесіп, осы және өзге де өзекті сұрақтарға жауап берді. Шаһар басшысы әкімдікте кезең-кезеңімен қазақ тілін үйрену шаралары жүзеге асырылатынын атап өтті. Өткен жылы жолды жөндеумен бірге жол белгілерін қою жұмыстары қатар атқарылған. Онда қауіпсіздікті сақтау бағдарламасы аясында жол полициясының ұсынысымен 800 жол белгісі қойылды. Соңғы 2 жылда 141 шақырым жол жөнделген. Бұл жұмыстарға 10 миллиард теңге бөлінді. Журналистер қала жолдарының жылда жөнделгенімен сұрықсыз күйге көктемде қайта түсетінін ескертті. Ал Нұрлан Ерікбайұлы өткен жылы жөндеген жолдарынан ақау шықса, мердігерлер өз қаржысына қайта жөндейді дейді. Орындамаса, кепілдік аясында бір барлық жұмысты өз қарасының қайта орындайды. Сонымен қатар Октябрь ауданында Пришахтинск, Сұрыптау елді мекендерінде жолдарды жөндеу жұмыстар жүргізілген. Бұл жұмыстар биылда жалғаспақ. Оған қоса автокөлік жолдарының бойында суағарлар жоқ. Жолаушылар көлікпен жаяу жүргенде де жаңбыр жауса суды кешіп жүреді. Дегенмен алдағы жылдары жол жөндегенде бұл мәселелер ескерілмек. Оған қоса жол құрылысында жаңа технология да қолға алынуда. Шыма, ол жаңа технология. Шыма, мұркен антиерді алдалы, бұқар жылалды. Сонымен қатар тәуелсіздік алғалы 30 жылға таяса да, қала әкімдігінде мемлекеттік тілді білетін шенеуніктерді табу қиын. Қала әкімінің өзінен бастап, идеолог орынбасар басқа да мемлекеттік қызметкерлердің тілді білмейтінде брифингте айтылды. Бүгінде қазақ тілін тегін үйретуге қаншама қаржы бөлінгенімен шенеуніктердің үйренгісі жоқ. Өткенде облыс әкімі мемлекеттік қызметкерлерге мемлекеттік тілді білуін арнайы міндеттеген. Облыс әкімі нақты тапсырма берді. Біз істейміз. Істегенде қалай Енді Ерлан Қошамовтың тапсырмасымен қалалық әкімдік өкілдері де кезең-кезеңмен қазақ тілін үйренуі тиіс. Дегенмен ол кезеңді үйрену тәртібі қай жылға дейін созылатыны әлі белгісіз. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда 30-шы наурыз күні робототехника және инновациялық технологиялар бойынша 4-ші халықаралық фестиваль жалауын көтереді. Осыған орай ұйымдастырушылар мен қонақтар сайыс алды, дөңгелек үстел өткізіп, ол жерде робототехниканың мектеп пәні ретінде дамуы туралы сөз қозғалды. Сонымен қатар жиналғандар цифрлы Қазақстан бағдарламасында талқылады. Ал биылғы Роболенд 2018 сайысына 4 мемлекеттен жиналған 771 команда қатысады. Бұл фестиваль дәстүрлі түрде жылда өткізіліп тұрады. Бірақ әр жыл сайын сайыстың бағдарламасы жаңартылып отырады екен.
Биылғы Роболенд 2018 бәсекесіне 771 топ қатысады. Оның ішінде 754 команда қазақстандық, біреуі қырғызстандық, 13-ші ресейлік және 3-і польшалық. Ал осы фестиваль алды дөңгелек үстелде мамандар робототехниканың мектеп пән ретінде қаншалықты дамыған жайлы сөз қозғады. Білім министрлігінің өкілдерінің айтуынша 1000-нан астам қазақстандық мектептерде робототехника бөлімдері ашылған. Қарағанды облысы білім басқармасы бүгінгі таңда Қарағанды кездесулерін ұйымдастырып отырмыз. Бұл шара бізде жан-жақтан келген спикерлер бойынша жүргізіліп жатыр. Бұл жерде біз жан-жақты ресей және грек спикерлері келіп отыр. Солармен біз робототехника бойынша көптеген мәселелер талқылап, оларды ары қарай дамыту жолдары ретінде кездесулер ұйымдастырып отыр. Ағымдағы жылдың наурыз айында білім министрлігінде робототехниканың даму жөніндегі кеңес құрылған екен. Оның негізгі міндеті робототехника бойынша білім беру жүйесін дамыту болып табылады. Сондай-ақ сарапшылардың айтуынша бұл жағдайда бізге шетелдік мектептердің тәжірибесін зерделеу артық болмайды екен. Сол себепті бүгінгі жиынға қатысқан Ресей мемлекетінің ұстаздары өз тәжірибесімен бөлісті. Біздің білім ордамызда да робототехниканы дамыту бойынша ашылған бөлімдер бар. Әрине, бұл сала барлық елде жақсы дамып келеді. Бұл жаққа қандай мақсатпен келді десеңіздер, мен осы жаққа осы салада жинаған тәжірибемен бөлісуге келдім. Өз білгенімді осы қарағандылық ұстаздарға үйретуге дайынмын. Жиында сарапшылар Қарағанды облысында робототехника бойынша білім беру жақсы дамып келетіндігін айтып өтті. Сондай-ақ биылғы жылы осы саланы дамыту мақсатында аймағымызда тағы да 467 мектепте робототехника бөлімі ашылады деп жоспарланып отыр. Жиын аяқталғаннан кейін мамандар қаламыздағы білім ошақтарына барып, дәріс оқып, тіпті шеберлік сабақтарын да өткізді. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жас журналистер арасындағы республикалық олимпиада басталды. Осымен 10-шы мәрте өткізіліп жатқан байқау биылғы жылы Қарағанды мемлекеттік университетінде ұйымдастырылды. Екі күнге жалғасатын додаға еліміздегі 16 жоғарғы оқу орны студенттері қатысып жатыр. Осы олимпиада барысында мейлінше уақытпен жұмыс істеуді жөн көріп отырмыз. Евгений Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің филология факультетінде 16 бірдей командадан 50-ден астам адам жиналды. Барлығының мақсаты бір байқаудың жеңімпаз атану. Дегенмен бұл олимпиаданың бас жүлдесі тек бір командаға ғана бұйырады. Оны қазылар алқасы тек ертең ғана анықтайды екен. Өте қиын, жолы өте ауыр, бірақ Қара халықтың, көпшілік халықтың өте бір ұнататын, жақсы көретін мамандық болып табылады. 10-шы республикалық олимпиаданың алғашқы күні қызу өтті. Еліміздегі 16 университетінің студенттері небәрі 5 минуттың ішінде өздерін таныстырып, бейнероликтерін көрсетіп үлгеруге тырысты. Кейін эссе жазып, алып жатқан білімдерін сарапқа салды. Айта кету керек, бұл байқаудың басы ғана. Бірақ 3 адамнан құралған әр топтың дайындығын байқамау мүмкін емес. Былтырғы жылы олимпиадаға қатысқан Тұран университетінің жас журналистері бақтарын кезекті рет сынауға келді. Сәл жеңгейім жетпедім, ол кезде орын алмадық, біз тек финалға өттік, номинацияны алған болатынбыз. Дегенмен еңсемізді түсірген жоқпыз, осы жылы орын аламыз деген үміттеміз, себебі өте жақсы дайындалып келдік. Ақпаратты жедел дайындап, оны электрондық сайтқа жүктеумен тест тапсыру. Бұл студенттерді күтіп тұрған екінші кезеңнің талаптары. Оған командалар ертең кірісетін болады. Олимпиада барысында ерекше шығармашылығымен көзге түскен талантты студенттер әр кезең бойынша озық ойлы журналист, қаламы жүйрік журналист, өткір тілді журналист номинациялары бойынша бағалы сыйлықтармен марапатталады. Мирамгүл Салқымбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған.
Быйыл алаш қайраткері Мағжан Жұмабаевтың туғанына 125 жыл. Мерейтойға орай шахарымыздағы ақынның есіммен аталатын нөмірі 39-шы гимназияда екі күнге жалғасқан Мағжан оқулары байқа ұйымдастырылды. Әдеби додаға қаламыздағы барлық мектептердің оқушылары мен ұстаздары қатысты. Алғашқы күнгі іріктеу кезеңнен іркілмей өткен үміткерлер ақтық додада әділ қазылардың алдында сайысты. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер қалалық білім бөлімі мен мектеп әкімшілігінің алғыс хаттарымен марапатталды. Номер 93-ші гимназия Мағжан Жұмабаев атында. Сол себепті Мағжан оқулары қалалық байқауының осы білім ордасында ұйымдастырылуы заңдылық. Мағжан оқулары Қарағанды мемлекеттік университетінің профессорлары және тіл мамандарының қатысуымен өткен дөңгелек үстел жиынымен басталды. Жиынға қатысушылар ақының әлі де болса толық зерттелмей жатқан жұмыстары жайында айтып, оның педагогикалық әдістеме ретінде жазған еңбегінің маңыздылығы туралы сөз болды. Ал үш бағыт бойынша өтті. Алғашқы номинация «Рухани жаңғыру» және «Мағжан» деп аталады. Онда іріктеуден өткен 16 ұстаз эссе жазу арқылы өздерінің жүрек жарды ойларымен бөлісті. Екінші аталым «Мен жастарға сенемін». Мұнда ақтық сайысқа жеткен 7 оқушы ақының өлеңдерін жатқа оқыды. Ал соңғы номинация бойынша әр қатысушы өздерінің Мағжанға арнаған өлеңдерін оқулары қажет. Байқаудың мақсаты Мағжан өлеңдеріне ғылыми талдау жасау арқылы оның биік ұлттық рухын бүгінгі ақын сенген жастардың бойына сіңіру. Оларды шын ұлтшыл, нағыз патриот, сонымен бірге қазақы шынайы болмысқа ие азамат етіп тәрбиелеуге үндеу. Атақты тұлғалардың мерейтойларына арналған мүшәйрәларды бағыттап, бағыштап, сол кісілердің рухтарына бағыштап мүшәйрә өткізіп жүрміз. Және де бұл мүшәйрә тек қана өткізіліп халыққа таратылып жүрген жоқ, біз жинақ ретінде бірінші кітабымызды жарыққа шығарған болатынбыз. «Жүр жазамын жүрегімнен» деген жинақ бірінші рет шықты. Яғни ақын мұғалімдер арасындағы жыр жинақ шыққан болатынды. Енді осы Мағжан рухына арналған мүшәйраның жыр жинағы келесі жылы жарыққа шығады деген үміттеміз. Байқа осыдан бір ай бұрын жарияланып, қалалық мектептердің 30-дан астамынан өтініш келіп түскен. Ең мықты дегендер іріктеуден өтіп, ақтық сайысқа жолдама алды. Ал жеңімпаздарды анықтау үшін қазылар алқасының мүшелері жан сезімдерінің үндестігі мен жүрек қалауларының шынайы түсіністігіне баға берді. Айта кету керек, аталмыш мектеп қабырғасында Мағжан тану пәні енгізілген. Бұл сабақ ақын Мағжанның өмірін зерделеп, құнды тарихты дәріптеуге бағытталған. 1996 жылы Мағжан Жұмабаевтың есімі берілген болатын мектепке, содан бері мектеп бағдарламасына, яғни оқушыларға Мағжан тану курсы ұйымдастырылып өткізілді. Бастауыш сыныптарда және 5-ші сыныптардан бастап Мағжан тану курстары өткізіледі мектепте, гимназияда. Мерейтойлық кеш гимназияның өнерлі шәкірттері ұйымдастырған концертке жалғасты. Шара қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлерді марапаттау рәсімі болды. Мағжан шығармаларын жатқа оқу номинациясы бойынша бас жүлдені нөмір 61-ші орта мектептің оқушысы Бибайша Сайын қанжығасына байлады. Ал рухани жаңғыру және Мағжан тақырыбында эссе жазған мұғалімдердің ішінен нөмір 8-ші мектептің ұстазы Мартбек Күзембаев үздік атанды. Ал Мағжанға жыр арнаған ақындардың ішінен бірінші орынды нөмір 76-шы мектептің оқушысы Тілеужан Кәмісбаев пен нөмір 93-шы гимназияның мұғалімі Асылбек Сүлейменов иеленді. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды гуманитарлық техникалық колледжінде де Мағжан және поэзия тақырыбында әдеби танымдылық кеш өтті. Аталмыш шара «Болашаққа бағдар» рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылып отыр. Онда 25 колледж студенті Мағжан Жұмабаевтың өлеңдерін жатқа айтып, ақынның өмір баянына арнап арнайы бейнероликтер дайындаған. Кеш қонақтары оқу ордасының білімгерлері мен шаһарымыздың ақындары болды. Шараға келушілерді осылайша үрмелі аспаптар оркестрі сүймелдеуімен күтіп алды. Осыдан 4 жыл бұрын Серік Ақсын қарылатындағы атаулы дәрісхана ашылған болатын. Содан бері ақынның туған күнінде әртүрлі форматта дөңгелек үстел, әдеби кеш және көркем сөз сүйер қауымға арналған кездесулер ұйымдастырылуда. Биылғы әдеби танымдық кеш алаш қайраткері Мағжан Жұмабаевтың туғанына 125 жыл толуына орай тұспа-тұс келіп отыр. Шығармашылық жиынға арқа жерінің танымал ақындары келіп қатысты. Олар да өз тараптарынан пікірлерін білдіріп, өсіп келе жатқан жас буынға сенім арттыратындарын жеткізді.
Мағжан, мен жастарға селемін деген, Мағжан сенген жастарға біздің бәрімізді селеміз. Керемет буын өсіп келе жатыр тәуелсіздіктен кейін. Бұл буын бұрын бодан болған бізге ұқсамайды. Ерекше буын Қазақстанның тәуелсіздігін нық қолына ұстайтын буын. Сондықтан жастарға Мағжанның кейінгі толқынына арзамын. Мағжан мәңгілік қазақтың бірі жасай берсін. Қатысушылардың бірі Әділет Алинов. Ол жастайынан поэзияға жақын болып өскен. Колледж қабырғасына оқып жүріп, аталмыш шараларға бұған дейін де қатысқан. Шығармашылығының шындалуына септігін тиетіне тілге тиек етті. Сондай-ақ оның ойынша поэзия әлемінің шынына жеткен Мағжанды ұлықтау әр оқырманның парызы. Мағжанды ақын деп қана білсек, Мағжанның мысалы сазгер екенін біле білсе, біле білмей жатады. Сондықтан да соны таныту, Мағжанға ұқсап өскісі келетін жастардың санын арттыру. Қазіргі жастардың поэзияға деген көзқарасы жақсы. Негізінде айтады ғой, мысалы қазіргі жастар кітапханаға көп бармайды, аз кітап оқиды деп. Бірақ та мен ол оймен қосылмаймын. Бізде кітап оқитын поэзияға жаны құштар адам жастар көп. Ұйымдастырушылардың айтуынша заманының заңғар ақыны Мағжан Жұмабаевтың мұрасын жас ұрпаққа насихаттап, олардың азаматтық ұстаным мен ұлттық санасының қалыптасына ықпал ету басты мақсат етіп отыр. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда ТМД мемлекеттер арасында өтетін достық жауынгері атты байқауға қатысу үшін Қазақстан құрамасына жауынгерлерді іріктеу жалғасып жатыр. Қорғаныс министрлігі бұл сайысқа тек біліктілігі жоғары әскерилер, оның ішінде борышын шартты түрде өтеп жүргендер қатысады деп атап өтті. Мұндай сайыстар өзге елдердің әскерлерімен етене жақын араласып, шеберліктердің шыңдауына зор үлес қоспақ. Міне осылайша борышын шартты түрде өтеп жүрген әскерилер еліміздің түкпір-түкпірінен жиналып тартысты бәсекеге түсті. Нақтырақ айтатын болсақ, олар санаулы минуттар ішінде түрлі кедергілерден өтіп, нысана көздеп, граната лақтырып, пышақпен қоян-қолтық ұрыстан жекпе-жек өткізді. Осылайша спасық оқу-жаттығу базасында бас құрамаға үміткерлер іріктелініп жатыр. Бүгінгі күнде спасық оқу орталығында қарулы күштердің арасындағы үздік сержанттар мен сарбаздарды іріктеу жарысы өтуде. Бұл жарыстың бірінші мақсаты армия ойындарының 2018 ойынға қатысу әскери қызметшілерді айқындау. 65-ден астам сержанттар мен сарбаздар қатысуда. Іріктеуге әскери нәзік жандыларда қатысып жатыр. Олар бұл сайыста білімдерін сайыстырып, ер азаматтармен қатар жарыста бақ сынады. Сондай үміткерлердің бірі Ақтөбе қаласынан келген сержант Жанаргүл Ақболанова. Оның арманы еліміздің абыройын халықаралық додада асқақтату екен. Я буду готовиться, стараться выиграть этот конкурс. Мен бұл сайысқа Ақтөбе қаласынан келіп отырмын. Әрине, мақсатым осы жарысты женіп, елімнің абыройын халықаралық додада асқақтату. Осыған жету үшін қолымнан келген бәрін жасаймын. Сайыста белгіленген арнайы жаттығулар бағдарламасына сәйкес мамандар іріктеуге қатысушыларды күнделікті дайындықтан өткізуде. Бұл жаттығудың мақсаты сарбаздардың кемшіліктерін түзетіп, шеберліктерін одан әрі шыңдау. Іріктеудің қорытындысы бойынша 65 әскери борышын өтеушінің арасынан шамамен 16-сы финалдық кезеңге өтеді. Бірінші мақсат іріктеп 16 адам алып қаламыз. Сол 16 адамды дайындап Қазақстан қарулы күштерінің қатысатын 4 адам іріктейміз. Сол 4 адамның ішінде ең 3 әскери қызметші, біреуі әйел әскери қызметші болады. Атап өтетін болсақ, өткен жылғы халықаралық достық жауынгер сайысынан еліміздің құрамасының бірқатар жауынгері бірінші орында қанжығасына байлаған еді. Сарбаздар осы жылда биіктен көрінеміз деген сенімде. Биылғы халықаралық әскери ойындар шілденің 28-нен тамыздың 11 аралығында өтеді. Ойын барысында 7 мемлекет аумағында халықаралық деңгейдегі 28 сайыс өткізіледі деп жоспарланып отыр. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.